Ассалаумағалейкум. Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Қазақстанда халықты сапасыз, денсаулыққа тіпті өмірге қауіп төндіретін тауарлар мен көрсетілетін қызметтерден қорғайтын тұтас саясат жоқ. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев биылғы жолдауында осылай деді. Сондықтан үкіметке қажетті шаралар қабылдап, осы жұмысты ретке келтіруді тапсырды. Бұл тұтас елді толғандырған мәселе. Ұлт саулығы мемлекеттің басты басымдығы. Бұл қазақстандықтар сапалы азық-түлікті пайдалануға тиіс деген сөз. Келесі жылдан бастап тауарлар мен көрсетілетін қызмет сапасын және қауіпсіздігін бақылау комитеті жұмысын бастауға тиіс. Оның қызметі ең бастысы азық-түлікке, дәрі-дәрмекке, ауызсуға, балалар тауарына медициналық қызмет көрсетуге сараптама жүргізуді қамтитын болады. Қазір астың адалын таңдап, әрі қауіп төндірмейтін тағам тұтыну бақыт саналған заман. Бізден бір дерек. Ақмол облысында азық-түлік өнімдерін өндіретін 237 кәсіпорын бар. Биылдың өзінде аталған зауыт фабрикалар 212 миллион доллар шамасында өнім өндірген. Аймақта негізінен сүт, ет және ұн өнімдері шығарылады. Бірақ олардың сапасы қандай? Барлық талаптарға сай келе ме? Тақырыпты тілшіміз Дамир Берікұлы зерттеп көрді. Біз қазір Көкшетаудың орталық базарындамыз. Азық-түліктің қақ ортасындамыз, олардың қанша пайызы импортты, қаншасы өзіміздің отандық өнім, оны дәл қазір сапасында қандай екенін бірге білетін боламыз. Базарда азық-түліктің түр-түрі самсап тұр. Не қаласаңыз бәрі бар. Байқағанымыз бұрынғыдай емес, сөреде отандық өнімдер. Оның ішінде жергілікті азық-түліктер де көбейе бастаған. Дегенмен импорттық тауарлар да жоқ емес. Мен сатып отырған жармалардың басым бөлігі жергілікті өнім. Бірақ кейбір азық-түлікті көрші Ресейден де алдыртамыз. Оны енді өзіміздікі. Өсімдік майы да отандық өнімдер. Ақмола облысы аграрлы аймақ болған соң мұнда ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру жақсы дамыған. Өнім көлемі мен тауар түрлері де жыл санап көбейіп келеді. Мәселен, биыл облыста өткен жылмен салыстырғанда өсімдік майы 14, ұн 17, ал сары май 28%-ке көп өндірілген. Ал өңір тек өзін ғана емес, Астана қаласында азық-түлікпен қамтамасыз етіп отыр. Бізде майлы дақылдарды өңдеу бір жылға қойылған. Май зауыттары көбейіп жатыр. Басқа да азық-түлік түрлерінің барлығы өзімізде өндіріледі. Ал азық-түліктердің сапасы қандай? Жыл басынан бері облыстық қоғам денсаулығын қорғау департаментінің жүргізген мониторинг нәтижесіне сүйенсек, 3000-нан астам азық-түлік түрлерінің 14% санитарлық талаптарға сай келмеген, ал олардың басым бөлігі импорттық өнімдер екен. Доля несоответствующих. Талапқа сай келмейтін азық-түліктердің арасында жергілікті өнімнің үлесі 1.5% қана. Онда да көбінесе тауардың сапасы емес, қапталуы мен сыртында жазылған ақпараты дұрыс болмай жатады. Өрескел заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Қорыта келе айтарымыз, нарықта шетелдік азық-түліктер баршылық. Олардан анықталып жатқан заң бұзушылықтар да көп. Ал таңдау өзіңізде. Дамир Берікұлы, Генешин Каренко, Көкшетаудан, Хабар 24. Алматы облысының шаруашылық қожалықтарына интенсивті технологиялар мен жаңа техникалардың келу арқылы өнімділік көлемі біршама арта түсті. Мәселен, Райымбек ауданының алдыңғы қатарлы шаруашылықтары биыл әр гектардан 50 тоннадан картоп алды. Ал Талдықорған өңіріндегі қант қызылшасын өсіретін үздік шаруашылықтардағы өнімділік гектарына 700-800 центнерге дейін жеткен. Бұл рекордтық көрсеткіш, дейді мамандар. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Елбасы Қазақстан халқына арнаған биылғы жолдауында мемлекеттік қолдаудың барлық шараларын елімізге заманауи агротехнологияларды ауқымды түрде тартуға бағыттау қажет деді. Себебі интенсивті технологиялар табысқа жетудің ең басты тетігі. Кезінде картоп өсірумен атағы алысқа кеткен Нарынқол өңірінің шаруалары биыл әр гектардан 50 тоннадан картоп алып жатыр. Ол жаңа технологиялармен осы ауданға Голландты, Гагрия және Санта картоп тұқымдарының жеткізілуі арқасында мүмкін болды. Гектардан 100 тонна картоп алдық. Ол енді менің ойымша біз жақта болмаған мүмкін рекорд шығар. Бізге жерсінген Агрия, Санты, сонда біз өзімізге жерсінген осы Нарынқолдың ауыр айына қолайлы осы екі сортты алғанымызда біздің сол. Бізге голландиялық компаниялар келген фри шығаратын, бәрі Қазақстанды аралап, тек қана осы жерді таңдаған жердің құнарлығы, жердің мынау теңіз деңгейінен дейміз ғой, 1800 метрді орналасуы, колорадский жук дейміз ғой. Бұл жерде ол өспейді ешқандай, ауруға төзімді. Осындай картоп тұқымын алып келгендіктен осындай жақсы өнімге жетіп отыр. Нарынқол ауданы орталығы мәртебесіне ие болғалы Райымбек ауданында екі сервистік дайындау орталығы құрылып, 500 миллион теңгеге тұқым мен жаңа техника сатып алынды. Осылайша бұрынғы картоп шаруашылықтары қайта жандана бастады. Биыл бізге 136 миллионға Голландиядан тұқымын алып беріп жатыр.
120 миллионға техника алып берді. Алғанымыз 6 трактор, Белоруссиядан 3 комбайн, картоп жинайтын. Қосымша қырмандағы картопшын сорттайтын техникалар алдық. Ал Талдықорған өңіріндегі қант қызылшасын өсірумен айналысатын шаруашылықтар әр гектардан орта есеппен 400 центнерден өнім алуда. Үздік шаруашылықтардағы өнімділік көрсеткіші бұдан 2 есе жоғары. Президентіміздің тапсырмасы бойынша Алматы облысында негізі қант қызылшасына өте қатты көңіл бөлінген. Николай алым жатыр. Тұқымдарды жаңағы СПК жетісу арқылы алып беріп жатыр бізге. Түрлі тыңайтқыштар мен гербицидтер мысалы беріліп жатыр. Алматы облысында биыл 11200 гектар жерге тәтті түбір егілді. Аймақта екі қант зауыты жұмыс істеп тұр. Шаруалар Көксу қант зауытына 69 тонна қызылша өткізген. Ал Панфилов ауданындағы тамшылатып суару әдісі енгізілген жүгері алқаптарында гектарына 200 центнерден өнім жиналды. Ардақ Айбарлы, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан, хабар 24. Ал Тобыл өңірінде бұрын-соңды болмаған дәнді және майлы дақылдарды терең өңдейтін кешенді кәсіпорын құрылысы басталады. Қостанайда өткен инвестициялық форумда қытайлық компаниямен осы жобаның жол картасы қабылданды. Жақында ашылған Беларусь тракторларын құрастыратын зауыт басшылығы да өндірісті кеңейтпек. Олар техниканың жеке бір бөлшектерін ғана емес, бүтін бір құрамын осында жинауды жоспарлап отыр. Қазір мұнда 30 адам еңбек етеді. Алға қойған мақсаттары орындалса, 200-ден астам жаңа жұмыс орны ашылады. Аталған өндіріс ошақтары индустриалдық аймақта орналасады. Бұдан бөлек мұнда жеңіл автокөліктер құрастыратын, тас, ағаш өңдейтін, әрлеуге арналған плиткалар шығаратын кәсіпорындарды іске қосу межеленіп отыр. Міне осындай нақты жобалар айқындалған 19 меморандумға екі жақты қол қойылды. Оның жалпы сомасы 251 миллиард теңге. Елбасының тапсырмасына сәйкес Қостанай қаласында индустриал аймақта бидай дақылдарын терең өңдеу бойынша зауыт құрылғалы жатыр. Жалпы айтқанда 600 мың тонна бидай өңделеді, 1 миллион тонна комбикорм шығарылады. Жалпы 200 мың тоннадай майды дақылдарды өңдеу қарастырылған. Бұл ең басты маңыздысы, бүкіл шығарылған тауардың бәрі Қытайға экспортқа кетеді. Ақтөбе облысында суармалы алқаптардың аумағын ұлғайту үшін 10 су қоймасы салынады. Яғни 600 миллион текше метр қар суын тиімді пайдалануға мүмкіндік бар. Сонымен бірге өңірдегі Сазды, Ақтөбе және Қарғалы су қоймаларын қайта жаңғыртып, сиымдылығын арттыру жұмыстары жүріп жатыр. Одан бөлек ірі бөгеттер мен тоғандарды түгендеу және құжаттарын реттеу жобасы қолға алынды. Биыл 21 мың гектар суармалы жерге түрлі дақылдар егілді. Ақтөбелік кәсіпкер үш жыл бұрын қала маңынан бір гектар жер алып, таңғурай егіп, тәжірибе жасап көреді. Сол жылы өзі күткендей өнім алады. Екінші жылы алқапты 10 есеге ұлғайтады. Ал биыл 25 гектар жерден 35 тонна жеміс жинаған. Ал қазір су шаруашылығы республикалық мемлекеттік кәсіпорынның көмегімен суармалы алқапты ұлғайту жұмыстарын бастап кетті. Биыл жинаған 35 тонна өнімнің бір бөлігін саттық, қалған бөлігін мұздатып, тосап шығарып жатырмыз. Бұған дейінгі суару жүйесі азғантай алқапты суаруға арналған еді. Енді магистральды су құбыры тартылғаннан кейін алқапты ұлғайтамыз. Бұл ауданда 150 гектар суармалы жер болады. Суару жүйесін үш бірдей шаруашылық пайдалана алады. Жергілікті құрылыс компаниясы су құбырын тарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ұзақ жыл сыр бермейтін сапалы құбырлар Астана қаласындағы зауыттан әкелінген. Жалпы қала маңындағы Благодар, Сазды, Қурайлы елді мекендерінде 2000 гектардан астам жер тұрақты суару жүйесіне қосылады. Бұл мақсатқа 2 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалады. Бұл жерде қазір жер қазу жұмыстары жүріп жатыр. Болған соң құбырларды жүргіземіз. 10 жұмысшы мен 3 техника бар. Жұмыстың 80% аяқталып тұр. Осы айдың 20-сында тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Елбасының жолдауында айтылғандай, республика бойынша 610 мың гектар суармалы жерлерді қалпына келтірудің аясында Ақтөбе облысында 15 662 гектар жердің суармалы жердің қалпына келтіру жұмысы биыл басталып кетті. Оған республика көлемінен 7 миллиард 200 миллион теңге ақша бөлініп, 5 мердігер компания 15 су нысандарында жұмыс жасап жатыр. Жалпы жоспар бойынша өңірде суармалы жерлердің көлемі 30 мың гектарға жетуі тиіс. Өңірде 3 ірі су қоймасы мен 140-тан астам тоған бар. Қазір көбінің паспорты дайындалып, түгендеу жұмыстары жүріп жатыр.
Ақсауле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Елімізде азық-түлік тауарларының бағасы артты. Қыркүйектегі деректерге сүйенсек, баға өткен жылғы көрсеткіштен 6% жоғары. Әсіресе алкогольді ішімдіктер 10,9, сүт өнімдері 9,3, балық және теңіз өнімдері 6,8%-ке қымбаттаған. Кондитерлік өнімдер, тоқаш, қант және макарон өнімдерінің бағасы да өскен, ал ет өнімдеріне құн өсімі 6,9% құрады. Атап айтсақ, жылқы еті 9,5, шұжық өнімдері 7,5, сиыр еті 7,3, қой еті 5,9%-ға қымбаттаған. Қазақстан бизнесті дамытудың тетіктерін жан-жақты меңгерген. Мемлекет басшысының жолдауында бұл бағыт егжей-тегжейлі қамтылған дейді Ұлыбритания парламенті лордтар палатасының мүшесі Джон Килклуни. Беделді саясаткердің пайымдауынша бизнесті дамытуға ерекше көңіл бөлінгені құптарлық іс. Қазақстан-Британ бизнес әріптестігі қарқын алып келеді. Екі жақты тауар алмасуы 2017 жылы 1,5%-ға өсіп, 1,128 миллиард долларды құраған. 2018 жылдың 1-90-ында ортақ сауданың жалпы айналымы 252,16 миллион долларға жеткен. Осылайша Біріккен Корольдік Қазақстанмен тауар алмасу бойынша сауда әріптестігін орнатқан ірі мемлекеттердің ондығында келеді. Жолдауда менің көңілімнен шыққаны бизнесті дамытуға және шетелден инвестиция тартуға айрықша назар аударылғандығы. Бұл шынымен де Қазақстан экономикасының өркендеуіне және халықтың әл-ауқатының жақсаруына ықпал етеді. Қазақстан басшысының биылғы жолдауында адам және адамға қолайлы қоғам құрудың еуропалық тәсіліне мән берді. Бұл туралы Латвияның сарапшы мамандары пайымдады. Олардың айтуынша, мемлекет басшысының биылғы жолдауы экономикалық өрлеудің нақты жолдарын көрсету арқылы қарапайым халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған. Безусловно, послание президента Казахстана. Экономистер, әлеуметтік саланы зерттеуші мамандар мен кәсіпкерлер құжатпен жіті танысты. Биылғы жол Жолдауда еуропалық бағыттағы тың бастамаларда бой көтерген екен. Айталық, Еуропа билігі қарапайым адамның қолайлы күн көрісі үшін қызмет етеді. Тұрғын үй, транспорт, қолайлы жұмыс орнымен жүріп тұру үшін жағдай жасалады. Кәсіпкерлік, денсаулық сақтау мен білім саласы жолдауда жақсы қамтылған екен. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев 5 жыл ішінде білім, ғылым, денсаулық сақтау салаларына барлық көздерден жұмсалатын қаражатты ішкі жалпы өнімнің 10%-на дейін жеткізу қажет деді. Бұл батыл шешім. Ғылымды дамытуға маңыз беріліп отыр. Ол өте дұрыс шешім деп есептеймін. Семейде электротехникалық колледждің 350 орындық жатақханасы пайдалануға берілді. Елбасының бес әлеуметтік бастамасы шеңберінде жүзеге асқан жобаға облыстық бюджеттен 30 миллион, демеушілер көмегімен 70 миллион теңге жұмсалған. Бұрын музыкалық колледждің оқу ғимараты болған нысан күрделі жөндеуден өтіп, студенттердің жан-жақты дамуына жағдайлар қарастырылған. Қоғамдық тәртіптің сақталуы да бейнебақылау камералары арқылы қатаң қадағаланады. Мұнда серпін бағдарламасы бойынша оңтүстік өңірлерден келген жастар да тұрады. Wi-Fi желілері, немесе мына коворкинг центр дейміз, мына бірлесіп жұмыс жасау, әр бала қосымша бір өзінің жұмысымен айналысатын болса, сол коворкинг центрде интернеттері қосылған, жұмыстарын жасай алады. Ғаламтор желісіне кіріп, жаңағы қазақи өзіміздің қазақтан шығып жатқан кез келген киноларды, тәлім тәрбие беретін бағдарламаларды ала алады. Және де міне библиотека дейміз, оқу залы толығымен мықты компьютерлермен жабдықталған. Ақтөбеде қаланың жасыл аймағын көлікпен су тасып суаратын. Енді қала сыртындағы Ақтөбе су қоймасынан құбыр тартылып су жүйесі жүргізіліп жатыр. Келесі жылдан бастап орталықтағы бірнеше саябақ пен гүлзарлар осы жүйе арқылы суғарылады. Бұл экологиялық ахуалдың жақсаруына да әсер етеді дейді мамандар. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Ақтөбе су қоймасына 245 миллион текше метр су сияды. Енді көктемде жиналатын суды тиімді пайдалануға болады. Қазір су қоймасы жанынан су сорғы станциясы салынып жатыр. Бұл станция қоймадағы суды айдап, құбыр арқылы Сазды өзеніне жеткізеді. Ал қаланың қақ ортасынан өтетін Сазының суы 1000 гектар аумақты суғаруға жетеді. Қазір жобаның алғашқы кезеңі іске асып жатыр. Жалпы жұмыстар 3 кезеңге бөлінген. Наша фирма Біздің мердігер компания құбыр тарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сазды өзеніне жетпейтін суды қоймадан алып толтыратын боламыз. Құрылыс жұмыстары келесі жылдың сәуір айында аяқталып, қалаға су келеді деп жоспарлап отырмыз.
Бұрынғыдай көлікпен су тасу болмайды, су жүйесі тіршілік нәрін үздіксіз жеткізіп отырады. Су қоймасынан Сазды арнасына сағат сайын 500 текше метр су құйылады. Яғни су бір орнында тұрып қалмайды, дейді мамандар. Су мол болғаннан кейін қаланың жасыл белдеуін ұлғайту жобасы жасалады. Жасыл көбейсе экологиялық ахуал да жақсармақ. Жасыл желіктерге экологиялық жағдайға үлесін алып келеді. Осы объектің ішінде біз жасыл көшеттерді суаруға ықпал етеді. Осы жобаны жасаған кезде қаланың экологиялық жағдайы мен суару мәселесі енгізілген болатын. Водопровод арқылы су құбырымен осы аумақтарды 11-12 шағын аудан, Сәңкібай даңғылы, әрі қарай елікке дейінгі аралықты осындай орталықтандырған жүйемен атқаратын боламыз. Жоба аясында су сорғы станциясы, су жинау және жіберу қондырғылары іске қосылады. Одан бөлек Сазды арнасы тереңдетіліп, ернеуі кеңейтіледі. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Қарағандыдағы Жұлдыздар аллеясы тағы бір жаңа есіммен толықты. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік өрмелі аспаптар оркестрінің көркемдік жетекшісі әрі бас дирижері Қанат Ахметовтың есімі ескерткіш тақтаға алтын әріптермен жазылып, арнайы сертификат табысталды. Арда Саматтың еліміздің мәдениет саласын дамытудағы еңбегі орасан, дейді жерлестері. Айта кетейік, бұл аллеядағы осымен 9-шы тақта. Бұған дейін дәл осы жерде Бибігүл Төлегеноваға, Роза Рымбаеваға, Қайрат Байбосыновқа, Ескендір Хасанғалиевке және атаңызға айналған Дос Мұқасан тобына құрмет белгісі қойылған болатын. Бұл күні сондай-ақ Әуенді Сарыарқа фестивалінің ашылу салтанаты өтті. Осымен 20-шы мәрте ұйымдастырылған халықаралық шараға шетелдік өнерпаздар да қатысты. Өнер кеші 4 күнге ұласады. Жұлдыз аллеясында бір жұлдызы ол мүмкін менің не жұмыс үшін. Рахмет. Қарағанды деген қалам менің жүрегімде өте үлкен құрмет маған жасаған Қарағанды облысы. Мен осында тудым, мен осында оқыдым, осында бас дирижер болып істедім. Енді шартарап қойсамыз. Индонезияда жер сілкінісімен цунамиден қаза тапқандардың саны тағы артты. Құтқарушылар үйінділер астынан күн сайын адамдардың өлі денесін табуда. Соңғы мәліметке қарағанда табиғат апатынан көз жұмғандардың саны 2091 адамға жеткен. 10,000-нан астам тұрғын түрлі жарақат алған. Тағы 700-ге жуығы із-түзсіз жоғалғандардың қатарында. Еске салайық, қыркүйектің 28 күні осы елдің Сулавеси аралында күші 7.5 балдық зілзала болды. Осыдан кейін 530-дан астам дүмпулер тіркеліп, Палу қаласына цунами соқты. Салдарынан 70,000-нан астам тұрғын баспанасыз қалды. Ұлыбританияның батыс бөлігіне Каллум дауылы соғып, нөсер жауып, үш адам қаза тапты. Марқұмдардың барлығы долы дауыл кезінде суға батып кетті. Екі адам Уэльсте, тағы біреуі Брайтон қаласында көз жұмды. Ал табиғи апаттан елдің батыс бөлігі қатты зардап шекті. Өзендер арнасынан асып, жағаға жақын орналасқан үйлерді су басқан. Кей елді мекендер жарықсыз қалды. Талдар мен электр бағаналарының құлап, жолдарды басып қалуынан таш және темір жол қатынасы тоқтаған. Пойыздар кешігіп жүріп жатыр. Ал ауа райын болжаушылар дүлей жел енді елдің шығыс және оңтүстік шығысына қарай ойысатынын ескертуде. Түркияда мигранттарды әкетіп бара жатқан жүк көлігі өзенге құлап, 22 адам қаза тапты. Тағы 20-ға жуық жолаушы жарақат алды. Өлгендердің арасында балалар да бар. Жол апаты Измирде болды. Көлік Айдын қаласынан шығып Измир шаһарына кетіп бара жатқан. Оқиғаға қатысты тергеу басталып, апаттың себептері нақтыланып жатыр. Айта кетейік, өткен сенбі күні Грекияның Кавела қаласына жақын жерде мигранттарды заңсыз тасымалдаған шағын автобус жүк көлігімен қақтығысып, 11 адам опат болған еді. Германияның Гессен федералды аумағында әуе апаты болды. Салдарынан 2 әйел мен 10 жастағы бала қаза тапты. Тағы 8-і жарақат алған. Қазір олар мамандардың жіті бақылауында. Белгілі болғандай, жеңіл моторлы ұшақ жерге сәтсіз қонғаннан кейін қайта көтерілмекші болғанда
қанатмен қоршауды соғып, төңіректе жүрген бір топ адамды қағып кеткен. Қазір оқиғаның егжей-тегжейі анықталып жатыр. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттар легі осындай, бізден жаңалық күтіңіздер.